Бүйрегі ауыратындарға не жеуге болмайды, ал қандай тағамдарды қорықпай жей беруге болады? Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге денсаулық зор байлық арнасы. Бүйрек ауруы мазалағанда ең алдымен тамақтану рационына мән беріңіз. Әсіресе тағам құрамында ақуыздың аз болғанын қадағалау керек. Себебі ауру бүйрек ақуызы мол асты ағзадан шығаруға қиналады. Бүйрекке ауырлық түспеу үшін қайнатылған жұмыртқа, бұқтырылған балық пен ет тағамдарын жеуді азайту керек. Ал созылмалы бүйрек жеткіліксіздігіне күніне 20-50 грамм ғана ақуыз қолдануға болады. Бүйрек ауруы қатты мазаламаған жағдайда ақуызға бай тағамдарды әдеттегідей тамақтану рационыңызға қоса аласыз. Сонымен қатар бүйрек жұмысын жақсартқыңыз келсе, аптасына 1-2 жеңілдетілген ем-дәм ұстаумен шектелген абзал болады. Бүйрек ауруы кезінде жеңілдетілген диетаның қай түрін пайдаланған дұрыс? Видеороликті әрі қарай осы тақырыпта жалғастырып көрейік. Жеңілдетілген ем-дәм 24 сағат бойы тек бір түрлі азық-түлікті жеу арқылы шектеумен жасалады. Ал бүйрек ауруы мазалағанда көбіне мынадай диеталар ұсынылады. Көмірсулы жеңілдетілген диета, жидектерден тұратын диета, тек шырындарды ішуге болатын диета. Бұл диеталардың көмегімен қан қысымы төмендеп, бүйректің созылмалы жеткіліксіздігі де төмендейтін болады. Көкөністер, жеміс-жидектерден құралған жеңілдетілген ем-дәмді ұстанғанда күні бойы 1,5 келісін ғана жеу керек. Сондай-ақ бұл жеміс-жидектерді 5 уақытқа бөліп, сол уақыттарда ғана қабылдау керектігін ескертеміз. Көкөністерді қайнатып, бұқтырып, тіпті шикілей жеуге де болатынын ұмытпаңыз. Тұзды тағамдарды мүлде жемеңіз. Яғни ауру басқарылған жағдайда тұзды тағамды жеуге тыйым салынады. Сонымен бірге құрамында тұзы бар тағамдар да тамақтану рационында болмағаны жөн. Мысалы, қақталған, консервілген, маринадталған тағамдар мен минералды сулар, какаоны айтуға болады. Нанның да тұзсыз пісірілген түрін сатып алуға тырысыңыз. Ал бүйрек ауруларының жеңіл түрінде тағамға тұз қосуға рұқсат етілетінін ұмытпағаныңыз жөн. Ал тыйым салынбаған қандай тағамдарды жеуімізге немесе ұсынуымызға болады? Тәттілер, бал, қант, тосап, джемді жей берсеңіз болады. Жармалар мен макарондарды шектеп жеу керек. Майсыз балықтан да азырақ қосуға болады. Көкөністер мен аскөкті тек балғын түрінде пайдалануға рұқсат етіледі. Ірі тартылған, ұннан жасалған тұзсыз ақ нанды да жесеңіз болады. Сусындар, шай, сүт қатылған шай, итмұрыт қайнатпасы, қара қарақат шырыны, басқа да көкөністер мен жеміс-жидектердің шырындары. Алғашқы 2 аптада тауық етін жеу ұсынылмайды. Тек уақыт өте кеткеннен кейін ғана аз-аздап қайнатылған түрін тағамға қосуға болады. Күніне 1-2 жұмыртқа жеу керек. Сүт және сүт өнімдері де осы санаттағы тағамдарға кіреді. Тыйым салынған қандай тағамдар бар? Оларды да ескерген жөн. Бұршақ тұқымдастар, пияз, сарымсақ, саңырауқұлақ, қымыздық, натрий қосылған минералды су, тұзды және тұз қосылған тағамдар, шоколад, қою кофе, какао, консервіленген тіс басарлар, сонымен қатар ет, балық, саңырауқұлақ сорпалары, шұжықтар, балық пен ет консервілері, ірімшіліктер, алкогольді ішімдіктер, қара нан, майлы ет, балық, құс еттерін жеуге тыйым салынады. Олай болса, біз сіздерге 7 күндік диета ұстауға кеңес береміз. Бүйрек аурулар мазалағанда тағамға аса мән беріп диета ұстаған жөн. Ендеше дәл осылай қиналып жүрген болсаңыз, мына бірнеше мәзірлерге тоқталғанымыз жөн. Сіздерге диетаның бірнеше түрін ұсынып көрейік. Бірінші күні таңғы асқа майсыз сүтке піскен күріш ботқасы, мейіз қосылған майсыз сүзбе, бал қосылған 1 шыны шай. Екінші таңғы асқа итмұрын қайнатпасы сүзбе, түскі асқа көкөніс сорпасы, 200 грамм қайнатылған майсыз ет, 200 мг нәрсу немесе компот. Кешкі асқа балық етінен дайындалған буға піскен котлет, макарон қосылған сүзбелі пісірме, 200 мг майсыз сүт, екінші кешкі асқа 200 мг майсыз айран ішсеңіз
болады. Келесі екінші күні сізге таңғы асқа сүтке піскен қарақұмық ботқасы, сәбізден жасалған котлет, бал салынған шай, екінші таңғы асқа қайнатылған балық және картоп еспесі, түскі асқа 1 кесе борщ, қайнатылған майсыз ет, алма нәрсуы, кешкі асқа ет қосылған пісірме, 1 өлшем тәтті сүзбе, сүт қатылған 1 шыны шай, екінші асқа 200 мг үй айранын ішсеңіз болады. Келесі күні таңғы асқа винегрет салаты, қайнатылған балық, қаймақ қосылған сүзбе, 200 мг көкөніс немесе жеміс шіріні, екінші таңғы ас сүзбе қосылған пісірме, түскі асқа сүтке пісірілген кеспе көже, қайнатылған күріш пен бұзау еті, 200 мг шие нәрсуі, кешкі ас картоп пісірмесі, жеміс жидектер қосылған сұлы ботқасы, екінші кешкі асқа 200 мг үй айранын ішсеңіз болады. Төртінші күнге таңғы асқа майсыз сүтке піскен күріш ботқасы, мейіз қосылған сүзбеше, 1 шыны шай. Екінші таңғы асқа сүзбе қосылған пісірме, түскі асқа көкөніс сорпасы, 200 мг қайнатылған майсыз ет қарақұмық ботқасымен, 200 мг алмадан жасалған нәрсу, кешкі асқа балық етінен дайындалған буға піскен котлет, 200 мг майсыз сүт, екінші кешкі асқа 200 мг айран ішуді ұмытпаңыз. Олай болса, 5-ші күннің мәзіріне де келіп тоқтайық. Таңғы асқа қайнатылған күріш пен көкөністер, қаймақ қосылған сүзбе, жеміс шырыны немесе нәрсу. Екінші таңғы асқа сүзбе, қант қосылған айран. Түскі асқа 1 кесек тауық еті қосылған көкөніс сорпасы, 200 мг алмадан дайындалған нәрсу. Кешкі асқа күріш пен сүзбе қосылған пісірме, итбұрын қайнатпасын. Екінші кешкі асқа 100 грамм кептірілген жемістерді жесеңіз болғаны. Олай болса, осы әдістер қолдану арқылы өзіңіздің бүйрегіңіздің ауыратынын басуға болады. Бұл диетаны күнделікті 5 күн бойы қолданып отырсаңыз, біршама денсаулығыңыздың жақсарғанын сезетін боласыз. Денсаулық адамға берілген ең қымбат сый. Сондықтан да аурулардың алдын алу үшін дәрігер мамандардың кеңесінсіз өздігінен емдеу жолдарын қолданбағаныңыз жөн. Осы жерде видеода көрсетілген кез келген кеңестерді дәрігердің кеңесімен ақылдаса отырып, күнделікті қолдансаңыз, денсаулығыңыздың біршама жеңілдегенін сезесіз. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.